Күз келіп, күн суытқалы, коронавирус қайта бас көтерт. Төрт жыл бұрын бүкіл әлем халқын дүрліктірген дерт елімізді де анықтала бастапты. Вирустық клиникалық тұрғыда тұмау мен суық тиюден ажырату қиын. Сондықтан мамандар көпшілік орындарда бетперде киіп жүруді ұсынады. Жалпы жылдың суық мезгілдері адамдардың әртүрлі респираторлық инфекцияларға шалдығып, аурушаңдықтың өсуі орын алып отырады. Коронавирус инфекциясы қазір енді осы тіркелгендер Сайрам, Келес, Мақтарал, Қазығұрт, Түркістан аудандарымен Түркістан қаласында тіркелді. Қазіргі таңда коронавирус инфекциясының омикрон штамының мутациялық өзгерістерге ұшыраған типтері, подтиптері дейміз, солар айналымда. Медициналық ұйымдарда міндетті түрде және көпшілік жиналатын орындарда енді қажеттеріне орай бетперде кию режимін енгізу және күшейту.